мен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қадірлі, құрметті мейманы Қазақстан Республикасының халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, академик профессор Нұрғали Нүсіпжанов ағамыз. Нұрғали аға, қош келдіңіз. Мерекеңізбен құттықтаймыз. Жарық болсын, Наурыз құтты болсын. Қош көрдік ағайын. Дәл осы студияда Нұрғали аға сіздің жалындаған жастық шағыңыз өтті ғой. Қазір қандай көңіл күйде отырсыз? Шынымды айтсам, көңілім қобалжып, жүрегім тебіреніп отырмын. Көп нәрсе көз алдымнан, ой санамнан өтіп жатыр. Менің маңдайыма енді Алланың жазғаны болар. 1966 жылы уғын тіктеп шаңырағын көтеріп жатқан ұлттық телевизия өшірден басталып, өшірде жұмысын бастап жатқан кез. Көп нәрсеге көзіміз ашылды. Бұрын әлгі ауылды жерде тіпті әрбір мекеменің алдында саңқылдап тұратын Қазақ радиосынан соған бойым үйренген. Ал телевидениенің ашылуы ол үлкен адам санасында төңкеріс болды. Ол адамның келбетін көзбен көру, олармен сұхбаттасу, білмеген кітабыңды оқығандай әсер қалдыратын еді. Осы студияда қандай кәрифейлер, қандай көкелеріміз болмады. Біздің өмірдің көп сабағымыз осы студиядан алдық. Иә, енді телевизияның бүгінгі таңда сізге сыйлай алатын шағын ғана сыйлығы ол өткен шаққа сапар. Ендеше назар аударайықшы экранға. Мына бір видеода шамамен қанша жастасыз? 30-дан асқан кездерім менің. Қазақ телевизиясында басшылық қызметте 20 жылдай уақыт болдыңыз ғой. Сол уақыттарда кімдермен бірге жұмыс істедіңіз, кімдерден тәлім алдыңыз? Алға басқан жақсы қадамымызды ескеріп айтып, кемшілігімізді бетімізге басып отыратын апта сайын Литучка деген үлкен жиналыс болатын. Соны комитет басшылары өздері қатысып отырып өткізетін. Әсіресе мына Шерхан Мұртаза көкімізбен, Камал Смайылов сияқты басшыларымыз болды. Шерхан аға біздің әр қырымызды, кемшілігімізді, артықшылығымызды бетімізге айтып отыратын. Мысалы мен мына ұлттық дәстүрді енді ауылда өскеннен кейін қазақ тілін жетік білетінімді Шерхан аға ескертіп отырып, бірақ басқадай жетпей жатқан нәрсені айтып отыратын. Камал аға менің музыкада сондай терең білік алғаныма сондай мән беретін. Сіз бізге айта алатын, бөлісе алатын, өзгеге өнеге бола алатын естеліктер көп қой. Кітап жазу жоспарыңызда жоқ па? Бар. Өзімнің өнердегі орным туралы. Сосын осы өмірге өнеріммен қосқан кейбір дүниелерімді оны жазу ойымда бар. Сол сияқты мына әсіресе мына көп адамдармен кездесіп, соларды біз іздеп жүріп, бір ауыз сөзіне зәру болатынбыз. Мысалы, Қанабек Байсейітов көкеміз, Құрманбек Жандарбеков, опера театрын өз қолдарымен құрған, ешқандай академияны, консерваторияны бітірмей жүріп, табиғаттың берген керемет талантының арқасында сондай істерді атқарды. Сол сияқты режиссураның білгірі Асқар Тоқпанов сияқты. Сосын белгілі дүлдүл ақын Кенен Әзірбаев композитор. Байғали Досымжанов сияқты көкелеріміздің кезінде сұхбат құрып алған ой пікірлеріміздің бәрін мен әйтеуір таспаға жазып алыппын. Енді солардың бәрін қазір қазіргі форматқа, цифрлық анау жаңа техникалық жаңалықтарға байланысты соларды қайтадан түзетіп, соны жинап жүрген жағдайым бар. Өйткені бұл мен үшін табылмайтын құндылық, және бұл кейін
жастар үшін, ел үшін керек болатынын мен білемін. Нұрғали аға, сіздің кітапқа деген құмарлығыңызды жақсы білеміз. Қазір кітап қорыңызда қанша құнды кітаптар бар? Ана, ылғи сыртқа шыққанда, қай жерде жүрсем де, мына өнерге біз тәнті боп, ауыл балалары сүйтіп келдік қой. Қанша оқып, оны академия консерваториядан бітіріп, үлкен театрларда істеп жүрсек те, өнердің адам меңгеретін оңғыл-шоңғылы оның биіктігі өлшеусіз, оның тереңдігі де сондай. Соғым мен құмарлығым болатынылығы өнер жайлы жазылған әр тілдегі, әр халықтың дүниесіне назар аударатынмын. Барған елімізде, мемлекетте солардың кітап дүкендеріне кіріп шығу, соған назар салу, сосын ол халық қандай жанрға, қандай сондай ықыластары бар, нені құрметтейді, соны білгіміз келіп жүретін. Соның пайдасы болар, қазір 5000-нан асатын осы өнер жайлы кітапханам бар. Нұрғали аға, кеңес одағы уақытында ән сапармен Шартарапты араладыңыз. Сол кезде Наурыз мерекесі ашық тойланбаса да халық арасында атап өтілетін. Иә, дұрыс айтасың. Біз Наурыз мерекесі кішкентай бала сәби кезімізден біздің санамызда қалды, жүрегімізде жүретін. Ол енді кейін мемлекеттік дәрежеге көтерді ғой азаматтар. Бірақ біздің ол ұлттық мерекеміз екенін біз өмір оны білетінбіз. Есімде бар, сол 1970 жылы Швецияда болдық. Сол сапарда жүргенде Швециядағы елшілік отанымызда болып отқан жаңалықтарымыз айтып, бізді бір үлкен бір қалада тоқтатып, бізді құттықтаған. Сөйтсем, мен сол кезде Қазақстанның мемлекеттік сыйлығының лауреаты деген атаққа ие болыппын. Сол қуанышымды, соған Наурыз кезінде болған сол дүниені өмірі есімнен шығармаймын. Сол сапарды басқарып барған үлкен Роза Бағланова апайларымыз, Бибігүл Төлегөлім апайымыз, Ермек аға, сол кісілердің құттықтауы, бізге берген батасы сапарда жүргенде адамға қанат бітіреді. Әсіресе еліңді жұртыңды сағынып жүргенде сыртта, сонда бір еліңнен жақсылық хабар ардыңнан қуып жетіп жатса, одан артық қандай бақыт бар. Нұрғали аға, қазіргі уақытта өзіңіз қандай шаруаларды қолға алып жатырсыз, немен айналысып жүрсіз? Ең негізгі менің арқалап жүрген аманатым ол Нұрғиса Тілендиев көкемнің, Шәмші ағамның, Мыңжасар Маңғытаев, Әсет Бейсеуов сияқты достарым болды, өмірден өтіп кетті. Бірақ солардың еліне жұртына деген барлық сана сезімімен отанына деген махаббатына арнап жазған дүниелерін мен тірілте беруім керек, соларға жол беруім керек. Менің намысым да міндетім де сол деп есептеймін. Ендеше біз сізге күш қуат тілейміз. Жасайтын істеріңіз көп болсын, оңынан болсын дейміз. Ал енді бүгін әңгіме барысында Наурыз мерекесіне байланысты да естеліктер айтылды ғой. Биылғы Наурыздан не күтесіз? Биылғы Наурыздың да бір ерекшелігі бар. Сахнада қазақ өнеріне еңбек істеп, үлкен сахнаға шыға бастағаныма 65 жыл толады екен. Құттықтаймыз өзімізді. Осы 65-тің ішінде қанша жүздеген әндердің кіндігі кесілді. Қанша адамдарды біз осы жылдарда қуанышқа бөледік. Мен сол, менің бақытым сол. Нұраға, өзіңіздей өнер майталманы студиямызға келіп отырғаннан кейін көпшілік көрермен қауым сізден ән күтетіні анық. Сізден қонаққа де сұрасақ, қандай ән орындап бересіз? Енді бұл бір жағынан осы Таңшолпанға алып келген кәде сиымыз болсын. Өйткені ұлы жолда, үлкен жолда, жолда келетіған үлкен жолаушының да дәм тартқан дастарханының шетіне қоятын арымы болады, тілегі болады. Менің тілегім сол, әлі таралмай жатқан, елдің санасы жетпей жатқан бір әндер болса, соны тезірек жеткізсем, сол әндерге өмір берсем,
ömürge alda yolun açsam menin armanım sol. Bugünkü alıp gelgen enim işkimge esle koymağan keyingi portfelimdeki jaŋa enderimnin biri Koş geldin Ezi Nauruz avtoru Jalgas Nazar. Al endi olay bolsa Nurgali ağa sizdin eniñizge kezek berik. Келді тамаша. Қандай әдемі ән бүгін осылай өнеріңізбен көпшілікті қуантқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Наурыз мерекесі құтты болсын дейміз. Құтты болсын. Мына әз Наурыз бүгін келген халқымызға бақыт сыйласын. Еліміз жұртымыздың мерейі үстем болып, кәрімізде жасымызда өзінің отаны үшін болып атқан игі істердің куәсі болсын. Әз Наурыз құтты болсын, төрт түлік сүтті болсын. Жақсылық, бақыт халқымыздың басынан кетпесін. Кемшіліктер болмайтын нәрселер жерге енсін. Құтты болсын Әз Наурыз халқымызға, жұртымызға, алыстағы жақын, елдегі, шетелдегі барлық бауырларымыздың аңсаған арманы осы әр Наурызда бір жаңа белеске шығып, елдің басы бірігіп, байлық асып, көңіліміз шаттыққа толып жүрсін ағайын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Ақ батаңыз үшін көп-көп рахмет Нұрғали аға. Құрметті көрермен, студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасының халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, академик профессор Нұрғали Нүсіпжанов ағамыз. Ал біздің мерекелік эфиріміз ары қарай жалғасады, ұлттық арнадан алыстамаңыздар.